Саламатсыздар, сіздер мен Сағыныш Абекей. Құрметті көрермен, нақты әрі шынайы ақпарат алу маңызды. Сондықтан біздің жаңалықтарымызды әлеуметтік желілерден де қарап, пікір қалдыра жүріңіздер. Телеграм арнамызға сілтеме экранда көрсетілген. Ал біз бүгінгі жаңалықтарды бастаймыз. Алдымен аңдатпа. Төртеу түгел болса, Елордада діндер лидерлері съезі хатшылығына әлемнің 23 елінен рухани көшбасшылар қатысты. Басқосуда жаһан жұртын алаңдатқан өзекті мәселелерді талқыланды. Тағы да тапшылық. Еліміздің кей өңірлерінде сұйытылған газ тапшы. Станцияларда көгілдір отын тек талонмен сатылып жатыр. Себебі неде? Бірегей операция. Қарағандыда жақ сүйегі ісіп, ауыр дертке шалдыққан бойжеткенге күрделі ота жасалды. Операцияға ресей мамандары көмекке шақырылған. Бүгін Ақордада Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен Қазақстан Республикасы қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Ол азық-түлік қауіпсіздігі, осы саладағы тәуелсіздік мәселелері талқыланды. Сондай-ақ баға белгілеудегі ашықтық, жөнсіз делдалдық пен күрес, аграрлық ғылымды дамыту, ауыл шаруашылығы техникасы паркін жаңарту, салаға көрсетілетін мемлекеттік қолдау шаралары әңгімеге арқау болды. Жиын соңында мемлекет басшысы агроөнеркәсіп кешенінің әлеуетін барынша арттыру жөнінде бірқатар тапсырмалар берді. Сондай-ақ бүгін Ақордада мемлекет басшысы Қытайда өткен 19-шы жазғы Азия ойындарының жүлдегерлерін қабылдады. Ел намысын жұртқан жеңімпаздарды құттықтай отырып, Ризабек Айтмұханды еркін күрес бойынша Қазақтан шыққан тұңғыш әлем чемпионы атанғанына айрықша тоқталды. Дүбірлі додада еліміздің құрамасы 10 алтын, 22 күміс және 48 қола медаль иеленгенін еске сала кетейін. Мемлекет басшысы жеңіспен жеңіліс қатар жүретінін атап өтті. Бокс, ауыр атлетика, еркін күрес, грек-рим күресі, сондай-ақ жеңіл атлетикадан дәстүрлі түрде олжа салатынымызды тілге тиек етіп, жүйелі кемшіліктер болмағанда бұдан да жоғары жетістіктерге жетуге болатындығымызды айтты. Мемлекет бөліп отырған қаражат тиімді жұмсалмайды, бұқаралық спортқа баса мән беріп, қаржыландыру моделін қайта қарауға жеттеді. Қажырлы еңбек пен жеңіске деген мұқалмас ерік жігердің арқасында әрқайсыңыз жоғары нәтижеге қол жеткізіңіздер. Алайда еліміздің жалпы көрсеткіші өткен олимпиада мен Азиада ойындарынан да өте жақсы болуы мүмкін еді. Мұны ашық айтуымыз керек. Бокс, ауыр атлетика, еркін және грек-рим күресі дәстүрлі түрде ел құрамасының қоржынына жүлде салып, айтарлықтай үлес қосатын. Жеңіл атлетика, спорттың командалық түрлері жанкүйерлерімізді көбірек қуанышқа бөлейтін. Барлық спорт түрі бойынша кеткен қателіктерді түзету үшін ауқымды жұмыс атқаруға жет. Атлеттерді жоғары деңгейде даярлаудың басты шарттарының бірі спорт медицинасы мен фармакология бағытын дамыту. Заманауи инфрақұрылыммен қамту. Бұл ретте салынып жатқан ұлттық спорт университетінің құрылысын жеделдету керек. Спорттан әлемдік деңгейдегі төрешілер дайындауды жолға қою және жаттықтырушылар мен спорт мамандарының жалақысын арттырып, қосымша әлеуметтік қолдау шараларын қолға алу қажет. Мемлекет басшысы ұлттық құраманың даярлық деңгейін арттыру мәселесінде осындай міндеттер тұрғанын атап өтті. Хабарын жалғастырамыз. Ислам, христиан, буддизм, иудаизм, индуизм тағы басқа. Бүгін Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі хатшылығының 21-ші отырысы өтті. Форум дінаралық татулық пен келісімді нығайтуға, бүкіл адамзатқа ортақ түйткілдердің шешімін табуға арналған алаң. Жиналғандар адамзатты алаңдатқан мәселелердің себебін іздеп, оны реттеуге қатысты ұсыныстарын айтты. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезі хатшылығының 21-ші отырысына қатысушыларға мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз құттықтауын жолдады. Президенттің лебізін Сенат төрағасы, хатшылықтың басшысы Мәулен Әшімбаев жеткізді. Конфессияаралық келісім орнату, өркениеттер, мәдениеттер мен халықтарды жақындастыру. Қазақстан осы идеяны ілгерілетуді бастағанына тура 20 жыл болды. Съездің хатшылық жұмысына бұл жолы 23 елден делегат келді. Біздің кездесулеріміз қашанда сенім мен ашықтық принциптеріне негізделеді. Сол арқылы ең өзекті мәселелерді конструктивті түрде талқылау игі дәстүр ретінде қалыптасты. Жалпы біздің әр отырысымызда съезд идеялар мен мақсаттарын іске асырудың бағыт
бағдары айқындалады. Қасиетті кітаптарды өртіп, діни рәміздерді қорлау, халықтар мен діндер арасындағы араздықты қоздыру. Мұның бәрі әлемнің әр түкпірінде орын алып жатқан фактілер. Біз қақтығыстың одан әрі шиеленісуіне және кеңеюіне әкелетін әрекеттерге бармай, жағдайды бейбіт жолмен шешуге шақырамыз, деді жиналғандар. I have found myself rethinking. Әділдікке, бейбіт өмірге жету үшін не қажет? Сөзсіз татуласу деп есептеймін. Сол арқылы алға жылжуды жалғастырамыз. Қақтығыс пен қиындықтар кезінде араздыққа емес, жақсы қарым-қатынас орнатуға ұмтылайық. Оны қағаз жүзінде растау үшін тағы да жиналдық. Қағаз деп тұрғаны, бүгінгі жиын барысында қатысушылар съездің 2023-2033 жылдарға арналған даму тұжырымдамасын мақұлдады. Құжат ынтымақтастықты тереңдетуді, серіктестер шеңберін кеңейтіп, рухани дипломатияны дамытуды көздейді. 10 жылдық мынадай үлкен құжатты талқылап, соны бекітіп жатыр. 2023 пен 2033 аралығындағы жасалатын жұмыстар. Әрине, бұл жерде елдің ішіндегі бірлік, дінаралық бірлік, әлемдегі дінаралық бірлікке үлкен үлесін қосатын құжат бүгін қабылданды. Жер бетіндегі барлық адамдар біз бір әке, бір ананың баласындай бір-бірімізге әрқашан көмектесіп, қолдау білдіріп, бірлігімізді сақтауымыз керек. Құжатты жасау Қазақстан бастамасы болғанымен оның мазмұны делегаттардың қатысуымен жасалды. Жалпы бейбітшілік елшілері айтқан ұсыныс та, атқарар жұмыс та көп. Мәселен, әлемдік және дәстүрлі дін өкілдері жас буындарының жиынын өткізу, сондай-ақ білім беру орталықтары өзге де сала мамандарымен кездесулер ұйымдастыру. Өзге ұсыныстар хатшылықтың келесі отырысында талқыланатын болады. Ол 2024 жылдың 42 айында өтет деп жоспарлануда. Жиын соңында осы алаңның қалыптасуы мен дамуына қосқан үлесі үшін бірқатар қатысушылар Қазақстан Республикасының мемлекеттік наградалар және съездің мерейтойлық медальдарымен марапатталды. Ердәулет Ыбырайұлы, Азамат Саметов, хабар. Ал мәжілістің бүгінгі отырысы бұрынғыдан өзгерек. Себебі үкімет мүшелері депутаттарға азаматтардың өтініштерін қарау нәтижесі туралы ақпарат берді. Еске салайық, жаз бойы халық қалаулылары ел жерді аралап, ел азаматтарымен 1800-дей кездесу өткізген. Қойын дәптерге түртілген мәселелер үкіметке жолданған еді. Бүгінде 2500 өтініш қаралыпты. Ең көп сұрақ жылу мәселесіне қатысты, дейді премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова. Тағы қандай мәселелер тілге тиек етілді, әріптесім Дана Алиева тарқатады. Бүгін мәжілісте депутаттар ғана емес, министрлер де бас қосты. 30-дан астам депутат үкімет жаққа сұрақтарын қарша боратты. Арасында сынағандар да, үркіткендер де болды. Әсіресе қайтарылған жерді бай бақуаттыларға беру фактілері депутатты әбден шүйліктірді. Жұмыс істей алмасаңыздар, мынау министрмен қоса біз қуып шығамыз министрліктен. Біз аямаймыз. 26 жылда жарытпаған саланы 7 жылда жарылқайды дегенге жан баласы сенбейді, деп халық қалаулылары вагондарда сынғалды. Депутат Мақсат Толықбай 60%-ті тозған дейді. Терезесі ашылмайтын, кондиционерлер істемейтін, қабырғасында тарақандар жүретін ескі вагондардың өзіне жаз мезгілінде билет таппайсың. Тапсаң бағаның өзі ол қымбат. Сөйте тұра біз билетті субсидиялауға жыл сайын сытырлатып миллиардтарды санап береміз. Пойыздардың жиі кешігетімен айтпай-ақ қойын. Көлік министрі болса, вагондардың 48%-ті тозған дейді. Жанасы сатып алмады. Дегенмен орташа пайдалану мерзімі 2025 жылы ғана, 18 жылдан 13 жылға төмендейді. Көлік демекші, бүгін 7-20-25 бағдарламасы автокредит тағдырын қайталап отырғаны да айтылды. 7-20-25-те міне бүгін лимит ашылды, 5 минутта бітті де қалды. Оқырмандардан хаттар келіп жатыр, бұл не деген сұмдық, деп. Менен банк менеджері 1 400 000 сұрады, деп. Айжан есімді, Перизат есімді оқырманым жазса, Раушан есімді оқырманым 700 000 теңге сұрады, деп мінекей хаттарын жіберуде. Баспана өз алдына, 800 мектепте тіпті асхана жоқ. Жұлдыз Сүлейменова осы мәселені қозғап, оқу ағарту министріне сауал қойды. Мәліметіміз бойынша аймақтардың беріп отырған 591 мектепте асхана жоқ. Осы асханалардың барлығының ыстық тамақпен қамту бағытында, буфеттік және кейтеринг бағытында тамақтар ұйымдастырылуда. Дей тұрған менен бұл мектептердегі асханалардың соғылуына байланысты барлық өңірлерге тиісті жол картасын қабылдау тұрғысынан ұсыныс берілді.
Есесіне асханасы жоқ мектептің әр бұршында дүкен бар, алуындағы вейптер ашық сатылымда. Соңғы 6 айда вейп сатылымы 372%-ке өскен дейді депутат. Вейпқа тыйым салу бойынша заңдық нормалар әзірлеп, өзіміздің нақты позициямызды жеткіздік. Бірақ үкімет әлі де үнсіз. Ұлттың саулығынан, баланың болашағынан асқан байлық бар ма? Вейп мәселесіне жуырда нүкте қойылуы мүмкін. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният вейпқа тыйым салу туралы заң нормасы үкіметте қаралып қолдау тапқанын айтты. Қазір жауапкершілікті нақты қай орган қарастыратыны талқыланып жатыр. Ал үкімет қорытындысы 2-3 аптада белгілі болады деді министр. Дана Алиева, Дархан Гунтуов, хабар. Өңірлердегі мәселерге тоқталсақ, риддер жылу электр орталығы коммуналдық меншікке беріледі. Бұл туралы экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның отырысында айтылды. Премьер-министр Әлихан Смайылов жылу орталығын жергілікті атқарушы органның балансына қабылдау үшін қажетті ұйымдастыру құқықтық жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Биыл үкімет резервінен және облыс әкімдігінен бөлінген қаражат есебінен риддер станциясының барлық 6 қазандығында жөндеу жұмыстары басталған болатын. Таяуда 3 қазандық іске қосылады, қалған үшеуін қалыпқа келтіру шаралары жыл соңына дейін аяқталады. Шығыс Қазақстан облысы Глубокое ауданындағы Ертіс кенішінде үйінді астында қалған 2 жұмысшының бірі әлі шахтадан шығарылған жоқ. Операция жалғасып жатыр. Бүгін таңғы сағат 4-те шахтада жер опырылып, 2 кеншіні басып қалған. Бірі жер бетіне шығып үлгерген, ал екінші маман үйінді астында 7-8 сағат жатып қалған. Құтқару отряды онымен радиостанция арқылы байланысып, жедел әрекет еткен. Бірнеше сағат дегенде үйінді астынан қазып алған. Алайда жұмысшының аяғы темірге қысылып қалған екен. Оны темірден ажырап алу қиын болып жатыр. Ең бастысы кенші аман. Қазір апаттың себеп салдары анықталып жатыр. Бірнеше сағат көлемі ғой, өйткені біріншіден ол жерін аса түсу керек, өзі болған жеріне жету керек, сонан кейін жаңағы бағалау керек, соған байланысты енді бірден ондай жағдай болған кезде ең бірінші адамның өмірі ғой ең құндылық, сондықтан адамға зардап шеккізбей құтқарып алу керек қой, сондықтан сондай шамалы уақыт керек болды. Ал Оралда мемлекеттік балабақшалардың бірінде 3 жасар қыз сорпаға күйіп қалған. Қазір ол аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша жағдайы ауыр, денесінің 25% күйік шалған. Қалалық білім бөлімінің мамандары оқыс жағдайға бөбекжай қызметкерлерінің салғырттығы себеп болғанын растады. Олар түскі ас кезінде балаларға сорпаны суытпай алып келген. Полицейлер оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғап, тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Тәрбиеші тамақты үлестіріп жатырғанда екінші бала барып столды қозғап қалғанда қыз баланың күйген жағдайына әкеліп соқты. Бұл мектепке дейінгі ұйымның меңгерушісінің міндетін атқарушыға қатаң сөгіс берілді. Сол топта болған жағдайдағы тәрбиеші мен тәрбиешінің көмекшісіне қатаң сөгіс беріліп жұмыстан шығарылуда. Солтүстік Қазақстан облысында сұйытылған газ тапшы. Қазір өңірдегі жанар жағармай құю бекеттерінің көбінде көгілдір отын тек талонмен босатылып жатыр. Оның себебі неде? Тақырыпты осы өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Қалтаға қолайлы деп көлігін газға ауыстырғандар көгілдір отын таппай қиналып жүр. Газ санаулы станцияда ғана бар. Ауылдан келдім. Ол жақта 2 аптадан бері газ жоқ. Қазір көлігіме бензин құйып жүрмін. Жанар жағармай бекеттерінің көбінде газ жоқ деген жазуды көресіз. Әрі компаниялар ғана оны талонмен саудалайды. 1 литрі 81 теңге. Бүгінгі күні солтүстік Қазақстан облысында 118 газ құю бекеті бар. Оның 36 Петропавл қаласында орналасқан. Ал олардың басым көпшілігінде бүгінгі күні көгілдір отын тек талонмен босатылып жатыр. Только автобусымыз городские. Біз тек қоғамдық көліктерге ғана құямыз. Оның өзінде 2 сағат бұрын таусылып қалды. Енді аптаның соңына дейін болмайды деп жатыр. Жалпы бұл мәселенің туындағанына 1 айдан асты. Жауапты мамандардың айтуынша, мұндай мәселе орақ науқаны басталған кезеңде жылда қайталанады. Яғни қазір ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері астық кептіру үшін газды жаппай сатып алуда. Среднемесячное потребление газа в среднем
Біздің өңірге бір айға орта есеппен 5000 тоннадан астам көгілдір отын қажет, бірақ қазір орақ науқаны жүріп жатыр. Одан қалды, жылыту маусымы басталды. Сәйкесінше газға деген сұраныстың артқанын байқап отырмыз. Сондықтан осындай мәселе туындады. Қазір бізге қосымша көгілдір отын бөлу үшін министрлікке арнайы өтініш бердік. Жауапты мамандардың айтуынша, жақын күндері аймаққа газдың кезекті партиясы жеткізіледі. Көгілдір отын негізінен Павлодар және Ақтөбе облысынан тасымалданады. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар. Атырау мұнай өңдеу зауытында да жөндеу жұмыстарына байланысты өңірде газ тапшы. Қаладағы жүргізушілердің көбі тиімді болғандықтан көлігіне сұйытылған газ құяды. Сондықтан газ құю бекеттерінде ұзын сонар кезек. Жергілікті билік өкілдерінің мәліметіне сәйкес, қазір көршілес Ақтөбе облысынан қажетті көлемде автогаз жеткізіліп жатыр. Сондай-ақ энергетика министрлігінің шешімі бойынша Атырау мұнай өңдеу зауытының резервтік қорынан қосымша 750 тонна сұйытылған газ бөлінген. Бірінші қазан мен бірінші қараша аралығында Атырау мұнай өңдеу зауыты жөндеу жұмыстарына тұруына байланысты біздер сұйытылған газды Ақтөбеден тасымалдап отырмыз. Жоспар бойынша 5260 тонна бір ай осы айға жоспарланғаны, қазіргі таңда бүгінгі күнге тасымалданғаны 1000 тоннадай құрайды. Қалған көлемдер бәрі тасымалданып отыр. Күнделікті бақылау жүргізіліп отырмыз. Қазақстан тарапы жер сілкінісінен зардап шеккен Ауғанстанға гуманитарлық көмек жіберді. Үш мегаполистен бір тәулік ішінде 1200 адамға жетерлік дәрі-дәрмектер мен шатырлар жиналды. Алғашқы жүк партиясы ұлттық гвардияның ұшағына тиеліп, Герат қаласына жіберілді. Сонымен қатар үйінділер астында қалған адамдарды құтқару үшін төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері мен кинолог мамандары жолға шықты. Үкіметтік комиссия отырысында темір жол арқылы азық-түлік, киім-кешек және басқа да қажетті заттар жөнелту туралы шешім қабылданған. Груз около 16 тонн. Жүктің салмағы шамамен 16 тонна. Онда негізінен шатырлар мен дәрі-дәрмектер бар. Яғни отандық фармкомпанияның антипиретикалық сұйықтықтары мен қабынуға қарсы және антибиотиктер тиелді. Сондай-ақ темір жол арқылы да гуманитарлық көмек жіберіледі. Қазір азық түлік өнімдері жиналып жатыр. Бүгін таңертең Ауғанстанның Герат өңірінде қайта жер сілкінді. Қуаты 6.3 балға жеткен зілзала ошағы Герат қаласынан 28 шақырымда болған. Алдын ала мәлімет бойынша 80 адам жарақат алды. Лай көшкіні Герат пен Таргонди қалаларын байланыстыратын негізгі күре жолды басты. Сондай-ақ өткен зілзаладан дін аман қалған. Чахак елді мекенінде барлық 700 үй қираған. Халықтың көбісі малынан айырылды. Бір адам қаза тапқаны хабарланды. Алайда құрбандар саны әлі де өсуі мүмкін. Сенбіде болған жойқын зілзаладан кейін жергілікті тұрғындар дүмпулердің қайталануынан қауіптеніп, саздан салынған үйлерінен аулақ жүр. Еске салып кетек, сол кезде 2500 адам опат болды. Ал кеше-кешке Герат өңіріне қазақстандық құтқарушылар жетті. Күн батқанына қарамастан бірден жұмысқа кірісіп кетті. Жергілікті билік тәжірибесі мол, біздің мамандарымызға ең қиын бөлікті тапсырды. Тап осы жерде ең көп адам іс-түссіз жоғалып кеткен. Ал Израильден 166 адам елге жеткізілді. Оның 124-і қазақстандық азамат. Ал қалған 42-сі шетелдік жолаушы. Тель-Авив қаласына ұйымдастырылған репатриациялық рейс түнгі 12-ге таман Алматы әуежайына келіп қонды. Ұшаққа отырғызатын кезде басқа күнге алынған билет түгелдей жарамды деп танылды. Ал билеті жоқтарға арнайы төмендетілген тариф ұсынылды. Айта кетейік, Израиль мен Қазақстан арасындағы әуе қатынасы 5 қазаннан бастап түгелдей тоқтады. Елге оралғандардың сөзінше жағдай күннен күнге ушығып, жергілікті тұрғындар үреймен отыр. Рюкзакты қасымызға прямо алып жаттық біздер. Сосын бомба убежищенің номерін беріп қойды бізге. 0152 деген код 4-4 значный. Телеп немен солай беріп қойды, солармен соны есімізге сақтап түнде жаттық. Сирена ол кезде біз сирена күттік тек. Сирена ойналған кезде біздер қашуға дайын болдық. Болашақтың тағдырын сол өзімізге де ол қиын болып тұр сол. Қатысалмай қалғанымыз өкінішті. Қазақстандықтарды Тель-Авивтен шығарып алу туралы шешім оңай түспеді, өйткені біздің басшылыққа барлық тәуекелдер мен қиындықтарды ескеруге тура келді, өйткені жағдай өте күрделі, сол Тель-Авивте қауіп өте жоғары болғандықтан. Дегенмен Қазақстан азаматтары тағдыры өмірі туралы өмірін ойлап,
Эрстана осындай шешімге келді. Эрстана компанияның күшімен ғана емес, елшіліктің, екі еліміздің елшілігінің көмегімен осы біз осындай нәтижеге келдік. Сонымен Израиль қарулы күштермен Хамас жасағы арасында әскери қимыл 5-ші күн бойы жалғасып келеді. Бүгін палестиндік жасақшылар Израильдегі Ашкелон мен Ашдот қалаларын зымырандармен атқылады. Ал Израиль әскерлерінің өкілдері соңғы бір тәулікте Газа секторындағы нысандарға әуеден 450 соққы жасағанын хабарлады. Қос тарап өз шығыны туралы ақпаратты жаңартты. Газа денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше 1055 адам қаза тауып 5200-ге жараланған. Израиль әскерінің мәліметінше жасақшылардың шабуылынан 1200 адам мерт болып, 2800-і жарақат алды. Елдегі жаңалықтарға оралсақ, қарағандылық дәрігерлер жақ сүйегі ісіп, ауыр індетке шалдыққан бойжеткенге бірге операция жасап, аман алып қалды. Отаның күрделі болғаны соншалық, іскен жақтың төменгі бөлігінің тең жартысын алып тастауға тура келген. Ал оны қалпына келтіру үшін аяқ сүйегінің бір бөлігі мен тамырлары пайдаланылған. Облыста мұндай операция алғаш рет жасалып отыр, бұл отаны жасауға ресей мамандары көмекке шақырылған. Камилаға шетелге квота бөлінбепті, қазір 25 жастағы бойжеткен ауруханадан шығуға дайындалып жатыр. Обратилась к стоматологу и думала, что из-за зуба. Обаста мен тісім ауырып жүр деп ойлағам. Сосын стоматологқа бардым. Кейін рентген жасаған кезде ісік бары анықталды. Мұнан соң мамандарға қаралып, операцияға дайындалдым. Қазір өзімді жақсы сезінемін. Енді біртіндеп қалыпқа келу керек. Шетелдің хирургтарын шақырдық. Үш саланың маманы келді. Жақсы сүйек хирург келді. Мына пластикалық хирург келді, микрохирург келді. Сосын тіс салатын хирургтар. Біздің дәрігерлер де қатысты. Бұл операцияның біздің негізгі ойымыз алда өзіміз жасау. Өйткені қашан ішек шығарып береді. Бізде де осындай мамандар өсті. Бүгін елордада әлемнің әр түкпірінен келген 200-ден астам қандасымыз бас қосты. Жиын басында сөз алған Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі Мәлік Отарбаев мемлекет басшысының форум қатысушыларына арнаған хатын оқыды. Отандастар форумына арнайы шақыртумен 40 елден этникалық қазақтар мен шетелде еңбек етіп жүрген жастар шақырылды. Форумға жиналғандар елдің дамуы мен ұлттық руханиятқа қатысты пікірлерін ортаға салып, заманауи трендтермен бөлісті. Мәселен, Германияда 40 жыл тұрған Садия Сүрер отбасымен елімізге қоныс аударып, кәсіп ашуға ниетті. Дегенмен кесек өлінен шыққан мәселелердің бар екенін айтады. Атажұрт картасында бәрібір параграфтарда бір параграфта бар қазақ болуымызды дәлелдеу. Біз қазақпыз, біз қазақ болғанымызды дәлелдей алмай жатырмыз. Содықтан ата жұрт қартасын асыға-асыға күткен жастарымыз бәрі тұрақтап қалды. Соны күтіп асыға отырған жастарымыз бар. Соның ішінде біреу менің өз балам. Өз балам қазақ болғанын дәлелдей алмай жатыр. Мен ойлайым, шешіледі. Иә, ата жол картасы биыл біріншіледен бастап іске қосылған. Басқа елдің азаматы болса да Қазақстанға кірген кезде 10 жыл мерзімге тұруға, кәсібін ашуға рұқсат етілген. Франциядан келген қазақ қызы да осы мәселеге тоқталды. Je voudrais conclure cette intervention. Еуропадағы қазақтар өтініш жасаған ата жұрт картасы бойынша жүйе жеңілдетілсе деп дегенмен де, жырақта жүргендер еліміздің тарихы мен мәдениетін таныстырып жүр. Мен де Қазақстан-Француз Қырым қатынасын жақсы етуге бар күшімді саламын. Еуропадан отанына оралғандар саны аз болғанмен Өзбекстан, Қытай, Моңғолия, Ресей, Түркменстаннан келгендер көп. Биыл қандас мәртебесі 13 мыңына бұйырған. Соңғы 30 жылда көшіп келген қандастарымыздың Қазақстан азаматтарының елдің саяси, экономикалық, рухани дамуына қосқан үлесін және олардың өздерінің тәжірибесімен бөлісу. Мемлекет тарапынан қандастарымызға көрсетіліп жатқан қолдауларды көрсету. Өзге елде тұрып жатқан бауырларымызды алаңдатар мәселе көп. Сондықтан мұндай форум солардың бәрін болмаса да, біразын талқылап, түйткілді тарқатып алуға мүмкіндік беретініне дау жоқ. Диана Қадыр, Аян Сәрсенбаев, хабар. Бүгінгі ақпараттар легі осындай. Эфирді арнамыздың әлеуметтік желілерінен де көре аласыздар. Тәулік тынысынан хабардар болыңыз.